Сәлеметсіңдер ме, балдар, қалдарың қалай? Келесі сабағымыздың тақырыбын таныстырайын. Спектрлердің түрлері деген. Спектрлердің түрлері. Спектр дегеніміз сонда не дегенде, былай болды ғой сонда, балалар, иә? Қандай бір затты арқылы, сосын кейін саңлау арқылы жарық сәулелер шығады. Сосын ол жаңағы экранда, ол жолда жаңағы әртүрлі нелер арқылы, линзадар арқылы өтіп, дифракциялық тор и жаңа призмадар арқылы өтіп экранда қандай бір жаңағы кескіннің кескін береді жаңағы. Кескін ненің кескіні дегенде ол жаңағы саңлаудың кескінін береді. Жаңа зат арқылы өтіп, саңлау арқылы өткенде кескінін береді. Сосын ол экранда бір сурет болып шығады, иә? Сурет болғанда өздерің түсінді ғой. Негізі кемпір қосақтардан өңдерінен тұратын болды ғой жаңағы жеті түрлі жарықтан, иә? Сондай жаңа жолақтар, сызықтар, содар береді осыны. Осы суретті, осы картинканы, осыны спектр деп атайды. Не сол? Сурет екен, иә? Енді осыларды айтпай тұрын, жаңа осы спектрлердің түрін айтпас бұрын, от жаңағы спектрлік құралдарда біз дифракциялық торды қолданғанбыз, иә? Екіншісі енді призма қолданады екен. Сонда біріншісі ол жаңағы дифракциялық спектрлік құрал. Дифракциялық спектрлік құрал, да, бүйтіп қысқасып жазық байын. Бұл сонда немере қолданады дегенде, бұл жерге жаңағы дифракциялық тор қолданатын болды, иә? Дифракциялық тор қолданады жаңағы екі линзаның ортасына. Екіншісі дисперсиялық құрал. Жарықтың бұл дисперсиялық спектрлік құрал. Бұл да жаңағы екі линзаның ортасына енді дисперсия деген құбылысымыз ол Ньютон ашқан ғой жаңа призма арқылы өткен дейді. Ортасына призма қояды. Призма қояды. Сонда бұл жерде жаңағы дисперсия құбылысын негізге алады. Дисперсияда. Ал мына жерде болғанда дифракция құбылысын алады. Вот жаңа кескіндер мында кескіндердің дифракциясынан, мынау кескіндердің дисперсиясынан алынатын жаңа суреттер екен, жай сөзбен айтқанда. Осыны енді жаңағы түрлері осы болады екен. Вот дисперсиялық аппаратты оны кім ойлап тапты дегенде, оны Ньютон ойлап тапқан, балалар. Қалай істеді деген, ол былай істеген, вот бірінші былай жаңағы жарықтың көзін алды да. Сосын кейін шел, жаңағындай шел, да. Саңлау ғой. Саңлау арқылы жарық өтеді. Сосын кейін ол қайтады. Ол жаңаға неге түседі? Жаңаға линзаға түседі. Вот линзаға түсті, да. Сосын кейін қайтады ол. Содан шыққан жарық, сосын ол параллель кетеді ғой, бүйтіп параллель кетеді, бірақ мынаның арасында жаңағы призма қояды екен. Екі линзаның ортасына призма қояды екен. Мөлдір шыны призманы қояды былай. Сосын қайтады, жарық параллель түседі оған, иә, мынадан өткен жарықтар бүйтіп параллель түседі ғой, бүйтіп міне параллель түседі. Сосын кейін енді ол былай қарай линзадан өтеді, да. Призмадан өтеді, то есть призмадан өткенде тепер жаңағы сыну көрсеткіштеріне қарай ол әртүрлі жағдаймен сынады ғой. Мысалы өздерің көз алдыңа су картинкасын елестетсеңдер, күлгін ең көп сынады, бұрышқа ығысады. Ал қызыл ең аз бұрышқа ығысады, иә? Қызыл ең аз бұрышқа ығысады. Содан кейін енді оның жолына немер қояды, оның жолына жаңағы келесі бір линзаны қоятын жерге.
Bulay koyat. Sosun gen dal mana jerdeki mana jañaga fokus aralığı men alınadı go mana kaşıktık bizde fokus aralığı bolat ya biz bilemiz. Yep strik dep belgiledik go anada. O dal osunda kaşıktıkta men jerde oğan nemeni koyamız? Ekran koyamız endi. Men jerde da. O di ekran koyamız bitip. Ekran. Bu jerde kaşıktıkta sol jañaga nege teng bolat? Epistrikka teng bolat deyiz. Tag endi bulay qaray bot jarıqtar bitip neme sınadı ya bitkende mine. Misalı mınau bulay qaray barıp ötöt bitip da. Mına ekeuin gana alayık da misalı kızıl külgün. Endi kızıldar özleri paralel bolat qa bulay qaray. Ya. Mınadan ötkende paralel bolat. Kızıl külgünü men külgünü paralel bolat. Одан кейін былай қарай өткенде қызыл қызылы анаған параллел күлгін. Вот көрдің бе міне? Мынау қызыл, мынау күлгін. Мынау қызыл, үстіңгісі мынау күлгін. Қызыл күлгін. Да, қызыл күлгін, қызыл күлгін. Енді қызылдардың барлығы бір нүктеде жиналады жаңағы. Вот не қызыл. Kızıl, nanın kızılı da. Odan gelin kaytet. Külgün. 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 Bot mine. Mınağın sonunda kızıl bolat. Mınağın kızıl bolat canağı. Kızıl. Mınağın külgün bolat. Bu dostlar kadılırda canağı zolaqtar payda boladı ekene, spektr payda boladı ekene, ya? O da spektr payda boladı. Osuna, canağı birinci Newton oylap istegen osuna, bu canağı bizde dispersiyalıq spektrlik kural, jarıqtın dispersiya kubulısından negizdelgen. Prizmadan, bu da ağ jarıq, misal, mana bizde ağ jarıq koydulay, ya? Ağ jarıq. Ağ jarıq prizmadan ötkünde 7 türlü jarıqqa jikteled degenbiz, mana, ya? 7 türlü jarıqqa jikteled turgan sol. Mınanın arasında 7 türlü bağı jarık var, kızıldan külgünge deyin. Mında 7 türlü jarık, kızıldan külgünge deyin. Mında da kızıldan külgünge deyin. Yende onu kaytadan janağı jazıq döngörsü linze arkayı ötkende, o kızıldarın bärlığı janağı fakül jazıqında ornalasıkan ekranda kızıl sızıq beret, mında külgün sızıq beret arasında janağı kemper qosaqtıñ sızıqtarı bulay ret-ret men ornalasa jasıl kök, sarı kızıl degen siyaqtı külgün көгілдір деген сияқты, я? Сонда мынаның барлығы ол немене дегенде, мынау экрандағы мына саңылаудың кескіні. Ол бізге спектр болып көрінеді. Енді осы жерге жаңағы әртүрлі нәрселерді қойсаң, спектр болады, спектрограф, спектрометр, спектроскоп, сондай нәрселер істелінеді, бірақ ол дисперсиялық негізде жасалынған. Ол жаңа дисперсиялық kural anav birinci görgenimiz ol difraksiyalık bolat. Niye balalar? Endi ara qaray jalgastırsak, endi nağız spektrdin türlerini alayık, ya? Endi jañağa dene qanday da bir zat arqılı jarıq şıqqanda misal, ya, jarıq taralganda ötkende misal, ne sol zatın özü qızdırganda jarıq şıqaratını осы кезде олардың спектрлары әртүрлі болады екен. Негізгі жаңағы спектралдық талдау деген соған негізделіп істелінген. Өзі мысалы әрбір жер бетінде қанша адам бар десе, ол мың жаңағы бармақтарының таңбасы әртүрлі болады ғой, біріне-бірі ұқсамайды. Сол сияқты химиялық элементтердің барлығының спектрі бір-біріне ұқсамайтын сондай екен де, соны бүкіл химиялық элементтердің спектрінің каталогын шығарған, мысалы, эталонын шығарған. Содан кейін жаңа бір заттан шығып атқан жарықтың спектроскоппен қарайды да, соның суретін жаңа каталогтағы суретпен салыстырып, сосын сразу сол заттың химиялық құрамын анықтайды. Мынада натрий бар, мынада сутегі бар, мынада мыс бар, мынада алюминий бар деген сияқты. Но бірақ сол заттардың барлығының шығаратын спектрларының негізі 3
kuramga bölüdü. Üç kuramga. Dolayısıyla üç türge bölüdü olardı. Spektrler olardı. Bitip aytat. Spektrdin türleri deyip. Ya? Spektrdin türleri deyip. Jaña jazdık koy. Birincisi. Üzdüksüz tutas spektr deyip aytat. Üzdüksüz. Немесе он тутас тутас спектр. Үздіксіз тутас спектр деген. Оны кім береді дегенде, оны қандай жағдайда береді дегенде, оны жаңағы жоғары температурада қыздырылған қатты және сұйық береді. Көзі оның я қыздырылған қатты дене және сұйық. Қатты дене және сұйық береді. Бұл қайдан келеді? Бұл қанда қайдан шығып тұрады деген мысал, бұл күнден мысал деп қояйықшы, мысал. Күн сосын кейін электр шамы деген жаңағы лампа накаливание дейді ғой, бір кезде өзіміздің жаңа біткен колба ұқсаған шам, соны айтып тұр. Иә, бұл жаңағы олардың шекарадары не болмайды. Енді мен мына кітаптан суретін көрсетейін бұл балалар. Иә, былай қарай бүйтіп қарасақ, мына тұрған сурет ол сол жаңағы үздіксіз спектр. Ортасында бір определенный бір шекара жоқ, сызықпен бөлінген. Мысалы, бір өңнен екінші өңге қарай өткенде олар плавный өтеді. Бұлыңғырлап барып келесі өң бастарады. Сонда бір жолақ болады, иә? Вот кемпір қойсақ дос құсам ғой, мынау міне үздіксіз спектр деп отырған осы, иә? Келесі спектріміз ол сызықтық спектр. Ол сызықтық спектр. Сызықтық спектр. Оның көзі. Сызықтық спектрдің көзі кім дегенде? Сызықтық спектрдің көзі ол газ және пар түріндегі күйіндегі атомдар. Газ және пар күйіндегі. Газ және пар. Пар деп тұрған бұл ғой. Күйіндегі атомдар. Бұл как раз осы жерде жаңағы әрбір жаңа химиялық элементтің тек өзіне ғана тән сызықтық спектрлар болады. Соған қарап жаңағы заттың құрамын, химиялық құрамын анықтайды деген сөз, иә? Бұл мысалы суретін көрсететін болсақ, онда, иә? Вот мына суреттер міне. Міне бір сурет, иә, жақындатып барсам фокусы келмей ме, ол білмеймін, фокустарым айтады. Біріншісі міне бүйтіп айтады, сызықтық спектр, жұтылу спектрі, сәуле шығару деген. Үстіңгі жағындағы, вот жаңағы жұтылу, а сәулені жұтқандағысы, астындағы сәулені шығару. Сонда қарап көрсеңіздер, мынандай жолақ спектрдің бетіне определенный саны бар және определенный ретпен орнатылған түрлі-түрлі сызықтар бар. Осы жаңағы химиялық құрамын көрсететін осындай. Так, үшінші спектр ол жолақ спектр деп аталады, иә? Жолақ спектр. Жолақ спектр дегеніміз қараңғы аралықпен бөлінген жолақ. Қараңғы аралықпен бөлінген жолақ. Қараңғы аралықпен бөлінген жолақ. Қараңғы аралықпен бөлінген жолақ. Бұны көзі жеке күйдегі молекулалар береді. Көзі
жиекке күйдөгү молекула. Вот мен жаңы көрсөтөйүн э. Жолак спектр деп отурганы мынау мен. Булай карай бир көрсөтөйүн мен жерден. Вот мына сүрөт. Э? Немесе жакындап көрөтүн болсоң мен жерден булай карай бит, э? Мен көрдүм ба мисалы мындай биткен жолак тур, бирок алардын арадары биткен караңгы аралыктар менен бөлүнгөн. Арасы караңгы, караңгы, одан кийин сызык эмес, одан кийин жолактар турат. Осуну жолак спектр деп айтат экен, э? Осында екен балалар, е? Осы спектрлердің түріне қарап, сосын кейін қайтып, жаңағы заттың құрамын анықтайды екен, е балалар? Біз енді осы сабағымызды осымен бітірейік. Назарларыңа рахмет. Сау болыңдар. Үй тапсырмасы жоқ, мұнда тек қана оқу керек балалар, оқу керек, оқу керек.